Дәріс тақырыбы қазақ әдебиетін дәуірлеу мәселесі. Ғылыми еңбектер жазған оқымысты ғалымдар. Тақырыптың негізгі сұрақтары: қазақ әдебиетінің ғасырлар бойғы дамуының тарихи кезеңдері, 20 ғасырдың басында қазақтың тарихын, әдебиетін, мәдениетін зерделеген ұлт зиялыларының еңбектері, қазақ әдебиетін дәуірлеуге қатысты оқымысты ғалымдардың еңбектері, және соңғы сұрақ бұл соғысқа дейінгі кезеңдегі әдебиет тарихын дәуірлеуге қатысты ізденістер. Рухани құбылыстардың кезеңдік өрістеуі оны дамуға, жаңа үрдістерді қалыптастыруға, жетілдіруге алып келеді. Егер кезеңдік ауысулар болмаса, дамудың өзі де болмас еді. Кезеңдік даму көркем әдебиетке де тән бола отырып, оны бір орында тұрып қалудан, тоқыраудан сақтайды. Кезеңдік даму дегеніміз бардың асылы қалып, жақсының жасығының көмескіленуі, кешірерсіздер. Асылдың бойындағы озық қасиеттердің жаңалық тудыруы, осы жаңалықтардың жаңаны қалыптастыруы, жаңаның игеріле келе өміршең дәстүрге айналуы. Қазақ әдебиетін дәуірлеу мәселесін көтерген оқымысты ғалымдарымыздың еңбектерін түгендегенде, осы мәселені жан-жақты қарастырған ғалым, филология ғылымдарының докторы, профессор Дандай Ысқақовтың еңбегін ерекше атауға болады. Дәуірлеу мәселесіне тоқталғанда, Дандай Ысқақовтың әдебиет тарихын зерттеудің өзекті мәселелері ғылыми зерттеуін басшылыққа ала отырып, сол негізге сүйендік. Қазақ халқының қалыптасуына негіз болған ерте дәуірдегі Сақ, Ғұн, Үйсін, Қаңлы тайпалары, ертедегі орта ғасырлық мемлекеттер тұсындағы Қарлық, Оғыз, Қимақ тайпалары, дамыған орта ғасырлық мемлекеттер кезіндегі Наймандар, Керейіттер, Жалайырлар, Қыпшақтар тарихы мыңдаған жылдарға созылғандығын назарға алсақ, қазақ әдебиетінің де тарихы арғы дәуірден, көне заманнан бастау алатындығын ғалым атап көрсетеді. Ұлттық әдебиет тарихының көп айтылып, бірақ шешімін таппаған негізгі мәселелерінің бірі осы дәуірлеу мәселесі болып табылады. Ғалым Ысқақовтың айтуынша, Қазақстан тәуелсіздік алғанға дейін 2000-ға жуық тарихы бар қазақ әдебиетінің бүкіл елімізге ортақ дәуірлеу мәселесі қолға алынбаған еді. Қазақ әдебиетінің көне заманнан бүгінгі күнге дейін дамуының өзіндік ерекшеліктерін есепке алу негізінде әдебиет дамуының кезеңдерін халықтың жалпы даму тарихи, даму процесін дәуірлеуден бөлек алып қарауға болмайды деген ғалым тұжырымына біз де ден қоямыз. Келесі кезекте Дандай Ысқақовтың негіздемелерін басшылыққа ала отырып, әдебиетті дәуірлеу мәселесі туралы сөз айтқан, ғылыми зерттеулер жүргізген оқымысты ғалымдар еңбектерін шолып, жүйелеген ғалымның ғылыми талдауларына орайластырып ұсынуды жөн көрдік. Зерттеушінің қысқадан нұсқа ғылыми тұжырымдары магистранттар және осы тақырыпқа қатысты өзге де әдебиет ізденушілер үшін нақты арна деп есептейміз. Қазақ әдебиетін дәуірлеу мәселесі әдебиеттану ғылымының күрделі проблемаларының бірі. Әдебиеттің қалыптасу, даму тарихын білмей тұрып, оның даму арнасын, дамуға үлес қосқан ақын-жазушылардың өмір мен шығармашылық өсу жолын, қоғамдық, тарихи, әлеуметтік мәселелердің түп төркінін, тағы да басқа нәрселерді анықтау мүмкін емес. Сонымен қатар, әдебиет қоғамның айнасы дейтін болсақ, кез келген әдебиет сол өзі өмір сүріп отырған дәуірдің жаршысы, жылнамашысы, баға беретін бірден бір рухани көзі. Демек, әдебиеттің дәуірлеу мәселесін сөз қылғанда, әдебиетті ғасыр-ғасырға бөліп қою басты мақсат емес екен. Оның мақсаты әдебиеттің өмірге келген кезеңін анықтай отырып, оның тарихи даму арнасын да назарда ұстаған жөн. Кеңес дәуірінің алғашқы жылдарында қазақ әдебиетін дәуірлеу мәселесі сынның тар көзінен өтіп, әдебиетіміздің бірнеше кезеңдер назардан тыс қалғандығы мәлім. Соның салдарынан көпке дейін қазақ әдебиеті 18 ғасырдан басталады деген байламға келіп, алғашқы ақынымыз Бұхар жырау дегенге де көніп келгеніміз тарихи шындық. Сонда табиғатынан өлеңге жүйрік, ақындық қабілеті аса дамыған, соншалықты бай ауыз әдебиеті бола тұра, 18 ғасырға дейін өз әдебиеті болмады деген сену тарихқа жасалған қиянат болатын. Бұл сөз жоқ, отарлаушы елдің жымысқы саясатының бірі еді. Жалпы қазақ әдебиетін дәуірлеуге қатысты бірнеше маңдай алды әдебиеттанушы ғалымдар өз тұжырымдарын ұсынған. Олар Мұхтар Әуезов, Исмамбет Ысмайылов, Мұхамеджан Қаратаев, Бейсенбай Кенжебаев.
Біздің бүгінгі таңда қолданылып жүрген бағытымыз Бейсенбай Кенжебаевтың ұсынған тұжырымдамасы. Ол төмендегі кезеңдер бойынша оқытылып келді. Бірінші, ежелгі дәуір әдебиеті. Ол шамамен 7-15 ғасыр аралығын қамтиды. Екінші, хандық дәуір әдебиеті. Бұл 15-19 ғасыр аралығы. Үшінші, 19 ғасыр әдебиеті. Төртінші, 20 ғасыр басындағы әдебиет, шамамен 1900-1920 жылдардың арасы. Бесінші, қазіргі қазақ әдебиеті. Алтыншы, әр кезең бойынша бірнеше кезеңге бөлінеді. Ежелгі дәуір әдебиеті, Қарахан дәуіріндегі әдебиет, Алтын Орда дәуіріндегі әдебиет, тағы да басқалар болды. Әр кезең ішінара бірнеше кезеңдерге бөлінеді. Ежелгі дәуір әдебиеті, Қарахан дәуіріндегі әдебиет, Алтын Орда дәуіріндегі әдебиет. 19 ғасыр әдебиеті зар заман ақындар шығармашылығы, ағартушы демократ ақындар шығармашылығы, әнші ақындар шығармашылығы, айтыскер ақындар шығармашылығы. 20 ғасыр басындағы қазақ әдебиеті ағартушы ақындар, кітаби ақындар және ағартушы демократ ақындар. Сонымен бірге 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліске байланысты туған өлең жырлары. Қазіргі қазақ әдебиеті, Ұлы Отан соғысына дейінгі қазақ әдебиеті, Ұлы Отан соғысы жылдарындағы қазақ әдебиеті, Ұлы Отан соғысынан кейінгі кезеңдегі қазақ әдебиеті. Әдебиетте жаңа тақырып, тың идеяларға орын берілді. Азаттық, тәуелсіздік, алаш, ұлт, тағы да басқа ұғымдар әдебиетте табиғи шындық тұрғысында айтыла бастады. Осының барлығы әдебиетке деген жаңаша көзқарас қалыптастырды. Бір өкініштісі, маңдай алды қазақтың әдебиет танушы ғалымдары әдебиетті дәуірлеу мәселесіне қатысты өз ойларын айтуды кешеуілдетіп отыр. Жаңалыққа жаны құмар, ұлттық әдебиеттану ғылымына орасан зор үлес қосып келе жатқан Мекемтас Мырзахметұлы тағы да өзге ғалымдардан қарап озып, алғаш боп өз ойын ұсынды. Ғалымның ұсынып отырған тұжырымдамасы мынадай болмақ. Бірінші, біздің жыл санауымызға дейінгі әдебиет, шамамен біздің дәуірімізге дейінгі 5 ғасырдан бері. Екінші, түрік халықтарына ортақ әдеби мұра, яғни 7-15 ғасырдың аралығы. Үшінші, қазақ хандығы кезеңіндегі әдебиет, және қазақтың төл әдебиеті. Төртінші, 19 ғасыр әдебиеті, оның өзі 3 кезеңнен тұрады. А. Қоқан дәуіріндегі әдебиет, Аға Сұлтан дәуіріндегі әдебиет, Б. Сұлтан правитель дәуіріндегі әдебиет. Бесінші, 20 ғасыр басы ояну дәуір әдебиеті. Және 6. Кеңес кезеңіндегі әдебиет, 7. Тәуелсіздік кезеңдегі әдебиет. Кеңестік кезеңдегі әдебиеттің өзін ішінара бірнеше кезеңге бөліп қарастыруға болады. Өйткені кеңестік кезеңде КСРО-ға қарасты кез келген елдің әдебиеті кеңестік саясат төңірегінде қарастырылып, әдебиет социалистік идеологияның басты қаруына алынғаны мәлім. Осыған байланысты 1920-1991 жылдар аралығындағы қазақ әдебиетін шартты түрде мынадай кезеңдерге бөлгенді дұрыс деп ойлаймыз. Бірінші, кеңес дәуірінің алғашқы дәуіріндегі қазақ әдебиеті шамамен 1920-41 жыл аралығы. Бұл кезеңде әлі де болса еркін ойдың сарыны басыла қойған жоқ. Алайда 1932-35 жылдардағы ұлы ашаршылық, 1937-38 жылдардағы саяси қуғын-сүргін, алаш ұранды әдебиет өкілдерінің соңғы тұяғын ұлт сахнасынан біржолата алып кетті. Ұлы Отан соғысы кезеңіндегі әдебиет шамамен 1941-45 жылдар. Соғыс тақырыбы 15 ұлттан тұратын кеңестік одақтың барлық елдің әдебиетінде жеке тақырып болып қалыптасты. Екіншіден, екінші дүниежүзілік соғыс әлем халықтарының әдебиетіне үлкен өзгерістер алып келгені жасырын емес. Үшінші, қайта өрлеу кезеңіндегі әдебиет шамамен 1946-1960 жылдар. Соғыс салып кеткен жан жарасы, соғыс зардабынан қираған қала мен даланы қалпына келтіру, ел ахуалын жетілдіру, тағы да басқалар мәселелер әдебиетте сайрап жатты. Алып елдің барлық қаламгерлері бір адамдай жұмылып, осы мәселені жаза бастады. Осы кезеңге
хрущевтік жылымық саналатын кезде енеді. Төртінші, социализмнің соңғы жылдарындағы әдебиет 1960-1990 кемелденген социализм жетістіктері көрініс тапқан көркем шығармалар сол кезде жазылды. Әдебиетте адами құндылықтар мейлінше кең құлашта насихатталып жатты. Мұның өзі сол заман тудырған қажеттілік болатын. Көркем шығармаларда ұлттық мәселелер көтеріле бастады. Әрине, ұсынылып отырған дәуірлеу мәселесі ең нақты және соңғы шешім деп айта алмаймыз. Дегенмен кеңестік дәуірде болып өткен өзгерістер қазақ әдебиетінің дамуына өзіндік ықпалын тигізгені жасырын емес. Әдебиет пен саясатты байланыстырып қажеті жоқ дейтіндер де табылды. Бірақ кеңес үкіметі тұсында әдебиет пен мәдениет саясаттың ықпалынсыз өмір сүрмегенін ешкім жоққа шығара алмайды. Қаламгерлер өз туындылары арқылы социализмнің соңғы жетістіктерін марапаттап, оның келешегін насихаттауды дәстүрге айналдырды. 1991 жылдан бастап тәуелсіз ел ретінде өмір сүріп келеміз. Демек, 20 жылдан 30 жылдан аса әдебиетіміз де тәуелсіз өмір сүріп келеді. Осы уақыт аралығында әдебиет қандай жетістіктерге қол жеткізді деген анық сұрақ туындайтыны мәлім. Қазақ әдебиетінің тарихын дәуірлеу, оны іште кезеңдерге бөлу, жанрлық жүйесін түзу ұстанымдары қазақ әдебиеттану ғылымының қалыптасып дамуында мән-мазмұны мен тұғырлы негіздемеге айналған Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің осы бағыттағы еңбегі аса елеулі. Мұхтар Әуезовтің бұл мәселе туралы біздің өз жазушыларымыздың бір жерге қойылған пікірі, бір қалыпқа тоқтаған сыны әзірше жоқ деген пікірі қайсыбір жағдайда әлі де кездеседі. Көкейкесті. Мұхтар Әуезовтің әдебиет тарихы қолға тигеннен кейін Әуезова мен Лейла Әуезова Мұхтарқызы және Мекемтас Мырзахметов құрастырған абайтанудың жарияланбаған материалдар қолға тигеннен кейін Мұхтар Әуезовтің сонау 20 ғасырдың 20 жылдарында ауызша әдебиет үлгілері мен жаңа жазба әдебиеттің теориялық негіздеріне, жанрлық жайларына көбірек үңілгенін байқауға болады. Бейсенбай Кенжебаевтың дәуірлеу кестесі бүгінгі биіктен қарағанда қазақ әдебиетінің даму жолдарын толық көрсете алмайды. Бейсенбай Кенжебаев дәуірінде Қажым Жұмалиев ұсынысының ескіргені сияқты, әдебиет туралы ғылымның дамуы, әдебиет дәуірлеу мәселесіне өзгеріс енгізетіндігі табиғи құбылыс. Бейсенбай Кенжебаевтың қазақ әдебиеті тарихын қазақ хандығы тұсындағы әдебиет 15 және 18 ғасырлар, 19 ғасырдың алғашқы жартысындағы әдебиет, 19 ғасырдың басындағы әдебиет, 19 ғасырдың екінші жартысындағы әдебиет, 20 ғасырдың басындағы әдебиет, қазақ совет әдебиеті деп бөлген. Совет Мұқан Алтын Орда тұсындағы әдебиет, Ақтабан Шұбырынды тұсындағы әдебиет деп дәуірлеген жүйелер болды. Алайда Бейсенбай Кенжебаев пен Совет Мұқановтың ұсынған бұл жүйелердегі жоба басқа әдебиетші ғалымдар тарапынан қолдау тапқан жоқ. Бейсенбай Кенжебаев кейбір жолдастар асан қайғы мен сыпыра жырау тарихта болмаған, халық ойдан шығарған, әдебиетіміздің тарихын одан бастамай, тарихта болғаны ақиқат бұқар жыраудан, яғни 18 ғасырдан бастауымыз керек дейді. Дұрыс емес, ауырдың үстімен, жеңілдің астымен жүргендік болады деп, өзі қазақ хандығы тұсындағы әдебиет деп атаған дәуірдің тарихи маңызы мен зерттелетін ақын жырауларды атап көрсеткенімен құлшыныс білдіргендер болмады. Сол себептен де болар әдебиет хрестоматияларын құрастыру мен оқу құралдарын жазу барысында Қажым Жұмалиев ұсынған дәуірге бөлу нұсқасы басшылыққа алынып кетті. Әсіресе 8-ші сыныпқа арналған оқу құралдарын жасаушы осы Қажым Жұмалиев болғандықтан да ол қиындықсыз жүзеге асты. Оны 1942 жылы қазақтың 18-19 ғасырдағы әдебиетінің тарихынан очерктер атты еңбегінде Совет Мұқанов қолдап, өзінің алғашқы дәуірлеуінен бас тартты. Бекіту сұрақтары.
Қазақ әдебиетінің ғасырлар бойғы дамуының тарихи кезеңдерін атаңыз, жүйелеп көрсетіңіз, түсіндіріңіз. 20 ғасырдың басында қазақтың тарихын, әдебиетін, мәдениетін зерделеген ұлт зиялыларының еңбектеріне шолу жасаңыз. Қазақ әдебиетін дәуірлеуге қатысты оқымысты ғалымдардың еңбектері, соғысқа дейінгі кезеңдегі әдебиет тарихын дәуірлеуге қатысты ізденістер, әдебиет тарихын қай кезден бастау және дәуірлеуі бойынша Бейсенбай Кенжебаевтың ғылыми концепциясы. Әдебиеттер